Массив дегеніміз бір типтегі берілгендер жиыны. Басқаша айтқанда, массив бір атауға біріктірілген айнымалылардың реттелген тізбегі. Айнымалылардың массив элементтерінің типтері бірдей болады. Массив бір ғана атпен беріледі. Массив құрылымдық типтер қатарына жатады. Индекс бұл бір белгі. Массив элементтерінен бірінен ажырататын және оларды қолданғанда сипаттайтын көбінесе номер түрінде беріледі. Массив құрылымдық типтер қатарына жатады. Индекс бұл бір белгі. Массив элементтерін бірінен ажырататын және оларды қолданғанда сипаттайтын көбінесе номер түрінде беріледі. Қарапайым кітапты да массив деп атауға болады. Неге? Жауабы, кітапта бір типті элементтерден тұрады. Олар кітаптың беттері, әрбір беттің номері бар, яғни индексі. Барлық бетте бір атауымен біріктірілген кітаптың атауы. Үйді де массив деуге болады. Неге? Жауабы, үйдің белгілі бір адресі бар. Қаласы, көшесі, номері. Үйдің элементтері ретінде пәтерлерді санауға болады. Әр пәтердің өзінің номері бар. Футбол командасын массив деп санауға болады. Неге? Жауабы, команда бірнеше адамдардан тұрады. Әр адамның номері бар. Шахмат тақтасында массив деп атауға болады. Неге? Тақта ұяшықтардан тұрады. Әрбір ұяшық әріппен және санмен белгіленген. Енді сіздер массив не екенін білесіздер. Біліп жүремінге жазылыңыз. Осы видеоға лайк басыңыз.